Қазақстанның ауқатты азаматтары 25 жыл ішінде шетелдік офшорларға 160 миллиард долларға жуық ақша шығарған. Депутат Мақсат Раманқұловтың айтуынша, қаңтар оқиғасы кезінде де кейбір олигархтар елімізден қашып кеткенмен қоймай, қыруар қаржысын өзгелдердегі есепшоттарға аударып үлгірген. Мәжілісмен Қазақстан халқынан ұрланған қыруар қаражатты елге қайтаруға жеттейді. Айтуынша, соңғы 5 жылда еліміздің құқық қорғау органдары қаржыны шетелге заңсыз шығару дерегі бойынша 200-ден астам іс қозғапты. Бірақ нақты нәтиже жоқ деп отыр. Сол үшін қаржылық мониторинг агенттігінен мекеме құрылғалы бері офшорлық шоттардан нақты қанша қаражат қайтарылғаны туралы ақпарат беруді сұрады. Сондай-ақ депутаттар бүкіл елді дүрліктірген қаңтар оқиғасында нақты кімнің қанша қаржы шығарғаны да айтылсын деді. Ал депутат Берік Дүйсенбинов квазимемлекеттік компаниялардың бюджеті мен табыстары туралы ақпарат ашық болуға жеттейді. Себебі парламент пен қоғам үшін квазикәсіп орындардың қаржына қайда, қалай жұмсайтыны белгісіз. Яғни олардың кеңсе, көлік, сияқлар мен бонустарды қалай бөліп жатқаны жұмбақ. Мәжілісменнің айтуынша, дәл осы жағдайлар бұл салада жүйелі заңбұзушылықтар болып, жемқорлықтың белең алуына әкеп соққан. Сондай-ақ Самұрық-Қазына бәйтерек қорларынан бөлек министрліктер мен әкімдіктерге қарасты СК фармация, әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы, парасат секілді серіктестіктерде мемлекет есебінен шексіз байып жатыр, дейді депутат. Сөзінше, ірі компаниялар халық алдында бюджеті мен шығыс кірістері туралы есеп беру тиіс. Ал құрылғанына 5 не 10 жыл өткен, бірақ мемлекеттен қаржы сұрай беретін кәсіпорындардың қызметін тоқтату қажет екен.